Костанай облысындағы эпидемиологиялық ахуал тұрақты. Мамандардың сөзінше 2023 жылы жасалған қорытынды бойынша туберкулезбен ауру деңгейі 16,2% азайған. Бірақ биылғы жылдың 7 айындағы көрсеткіш былтырғы осы кезеңмен салыстырғанда 6% ұлғайған. Алайда мамандар жалпы есепті бір жылға 5 немесе 20 жылға жасаймыз деп отыр. Сондықтан алаңдауға еш негіз жоқ дейді. Отмечается снижение детской заболеваемости на почти 19%. Қазіргі уақытта көңіл қуантатын сандар тізбегі бар. Қазір балалардың бұл сырқатқа шалдығы азайып келеді. Жалпы алғанда 18,9% азайған. Жалпы эпидахуал ұзақ мерзім арқылы анықталады, яғни 1 жылдан 20 жылға дейін. Туберкулез әлемдегі ең көп таралған инфекциялардың бірі. Жалпы алғанда мамандар осы 20 жылдың ішінде облысымызда туберкулезге шалдыққандардың саны 4 есеге азайғанын айтады. Ал негізгі белгілері мынадай. Если пациент чувствует какие-то симптомы, мы все знаем, это длительный кашель. Ең басты белгілері ол әрине ұзақ жөтел, шершендік басып салмағын жоғалтады. Сонымен қатар тамақтануға зауқ соқпайды. Осындай белгілері бар адамдар учаскілік дәрігерге жолығалады. Және еш қиындықсыз құрылғылар арқылы анықтауға болады. Қостанай облысы бойынша флюорографияға түсіру үшін қажетті медициналық автокөлік аудандарға жоспарлы шығып отырады. Жалпы алғанда мамандар мәжбүрлі түрде емделетіндердің санында азайып келеді дейді. Қазіргі уақытта эпидахуал өңірде тұрақты. Виктор Баташ, Аслан Биахмет, Алау телеарнасы.